Ертең Тараз қаласында қазақ күресінен Еуразия барысы жалауын желбіретеді. Жарысқа 12 мемлекеттің сайдың тасында іріктелген палуандар қатыспақ. Өткен жылы Еуразия барысы атанған Бейбіт Ыстыбаев бұл жолы өнер көрсетпейді. Өйткені Ыстыбаев іріктеу сайысына қатыспаған. Ал шетелден келген спортшылардың деңгейі өте жоғары дейді мамандар. Мәселен, Моңғолия құрама командасы сапында салмағы 200 келіні тартатын Сұғар Жарғал Бұлтпуров бар. Бүгін палуандар жергілікті жастармен кездесіп, ұлттық спортымыздың дамуы жайында әңгіме қозғады. Еуразия барысын көрермен қауым Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасынан тікелей эфирде көре алады. Көрсетілім күндіз 12-де басталмақ. Тараз қаласында да спорт саласында қазақ күресіне деген жас жеткіншектер көбейіп келеді. Осыларға үлкен патриоттық рухта осы студенттерді, осы жас жеткіншектерді тәрбиелеу, мынау атағы жер жарған осы палуандармен кездестіріп, олармен пікір алмастыру, олардың мынау жаттықтырушылармен кездестіріп, қай бағытта қалай дайындық жұмыстарын жүргізу керек деген мәселелермен ой бөлісу деген мақсатты біз бүгін іске асырып отырмыз.